Екінші жартылай финалымыз. Көп белдеудегі жас спортшымыз. Халид Халидов. Жоқ. Қызыл белдеудегіміз Данияр Юлдашев, және оның қарсыласы осы біздің ұлттық құрама командамыздың ардагері деп айтуға да болады. Үздігі ардагері Халид Халидов. Міне, өте ырымшыл біздің каратешілер, өзім ананым сенімдері бар. Данияр Юлдашев, және Халид Халидов. Данияр Юлдашев кезгелген спортшын атақ даңқына қарамайтын каратешілердің бірі. Халидтің соққысы аяғымен дәл тиген жоқ, ал мына жерде енді Данияр Юлдашевті жақсылап лақтырып, сапалы әдіс тәсілді жасағды. Мен ойымша осы әдіс тәсіл үшін төрешілер тарапынан жақсы ұпай санын алу керек. Халидтің орындауында дзуки соққылары, яғни жаудырды енді. Бірін артынан бірін басқа бағытталған соққылары. Данияр жас спортшымыз, енді Халид пен Даниярдың арасы 10 жыл. Осы Данияр ең жас спортшы, осы үздік төрттік спортшылардың арасында қалып қалған Данияр, көріп тұрсыз. Әрине сепетендікті сақтап қалды Юлдашев. Салмақ дәрежесінде айырмашылық үлкен, сондықтан Юлдашев енді қиын лақтыру әдістерін осы кездесуде қолдану. Бірінші раундымыз аяқталды. Енді Халид үлке басымдықпен алда деп ойлаймын мен. Енді бұл турнирде жартылай финалға дейін жету Данияр Юлдашев үшін де үлкен жетістік деп айтсақ болады. Барлық жанкерлер енді өздерін кенестерін айтып бөлісуде. Міне, осы сәтте енді мұқият тыңдайды бапкерлерді каратешілер. Екінші раунд басталды. Халид бірінші секундтан басып өте мықты шабуылында. Бірінші болып енді шабуылға шығуда. Осы сәтті қайталау керек. Міне, көріп тұрсыз, жақсы соққылары басқа өтіп жатыр. Шеге қағып жатқандай болып жатыр да. Иә, енді тіпті
Данияр енді жабылып та үлгермей жатыр. Данияр да жақсы соққыларын өткізіп отыр, және де қорықпай, сондай енді даңқты спортшымен де шықса да Данияр да үлкен нәтиже жақсы. Бізге енді біздің федерациямызға, біздің бапкерлерімізге осындай міне жақсы нәтиже көрсеткеніне біз де өте қуаныштымыз осы Даниярдың арқасында. Турнирдің нағыз қызған шағы міне тіпті көріп тұрсыз, иә, Даниярдың алдыңғы қолмен соққан соққысы Халиттің тура бетіне тиді. Соққылармен алмасуда. Халид Халидов енді қолмен көп жұмыс істеп енді ұпай санын алып жатыр. Жалпы лақтыру әдістерін де жоғары деңгейде орындайды. Өз салмағына қарап енді жақсы, оған енді оңай беріліп жатыр да лақтыру әдістері. Бұған дейін өткен кәсіпқой каратэден турнирлерде енді Халид Халидов қатыспаған. Қатыспаған, иә, осы жарыста ол бірінші рет. Ол осы ережеге ол бірінші рет шығып жатыр, және де біріншіден осындай міне рингке шығып. Бірақ енді көріп Халидтің бірнеше енді сайыстарынан көрініп тұр, оған енді не ыңғайлы болып тұр да. Негізі тәжірибелі спортшыларға шаршалаңда кедергі емес. Кедергі емес, қайықта шығып жатса да, не татами болсын, не ринг болсын, өз өздерін өте жақсы сезініп отыр да, не Халид, не Гагита. Мысалы Гагита да осындай ережемен осындай міне бірінші рет шығып жатыр. Ал жас спортшылар, оларға үшінші жарыс болып жатыр. Екінші жартылай финалымыз аяқталды. Енді менің ойымша да осы жерде ақтық сайысқа жолдама алған Халид Халидов, және бізге де өте қызықты болады ақтық сайыста Гагита Аркания, Халид Халидов. Барлық төрешілердің шешімі бойынша енді бұл кездесуде Халид Халидов жеңімпаз атанып отыр. Енді барлық мамандар болжағандай финалда бізде екі мықты кездескелі отыр. Екі ардагер деп айтуға болады. Екі даңқ спортшы, екі біреуі әлем чемпионы ересектер арасында, біреуі жастар арасында әлем чемпионы. Бірақ Халид Халидов Азия ойындарының чемпионы да, және екі дүркін Азия ойындарының жүлдегері. Осылай айта кетуге болады Европа мен Азия финалда. На бои, ну а вам подарят прекрасное музыкальное настроение.